И мана ауылды мынаның бәрін, мынау соңғысы, походу. А, шаршап кеттім ше, таңнан кешке дейін істей беремін. Тағы қай жер қалды? Бүткіл жерді қарап шығайын. А, мына жер қалыпты ғой. Дұрыстап істейік енді. Гравий қайда? А, міне. Ох, бля. Мынау қандай есік? Мынау чё за есік? Тұра тұр. О, салам алейкум, Кет брат, жоғары, қалайсың? мазалама, мына жер Ана жұмыс не, жасап отыр, көріп тұрсың ғой. Жарайды. А, Е, маған пофиг, Ой. есік тұр, короче, ана жерде. Не есік? Мен қайдан білейін қандай есік екенін? Е, маған пофиг, мынаны көме берейін, не істеймін? Оп. Е, бірақ тұра тұр, мына менің есігім емес қой, қарай салайын, е? Қызық тұр. Мынаны дұрыстап тұрып, бүйтіп тазалай салайын. Оп. Оп. Болды. Мынаны былай не істейік? Кеттік, көрейік. Кеттік ал. Мына есік оп оңай ашылды ғой чё-то. Е, мынау не деген қараңғы жер. Как раз креатив бар, не, факел болмаймын ба? Бүйтіп қойып шығайық. Мынау не есік? Фу, бля, анау не есік, ема? Мынау қан, шеше, мынау қан несі шығып жатыр ғой. Мынау қан ғой. Ана жер тағы қан. Фу, бля, құсқым келіп тұр ше. Мынау не жер, е? Мә, сонда мэр бізден бірдеме жасырып жүр ма, не? Шеше, мынау не подвал? А, иісі әлі шығып тұр. Мынау не есік? Ох, бля. Мына жерде маған көрінді ма, или ана жерде адам жатыр ма? Маған көрінбеген екен. Ема, мұны мэр бізден не жас? Шеше, ана жерде қан. Еба. Анау. Қан, қан. Фу, бля, ана денесі қап қатты ғой. Ох, бля. Ана жер қан ғой, сундуктың бәрі. Мынау кітап, не кітап мынау? Дәптер, то есть. А, дәптердің сырты да қан ғой, шеше. Қайта оқиық. Мына жерде жатқаныма 2 күн болды. Тез қашу керек. Стив Стивович. Сонда мэр бізден не жасырып жүр? Мына жерде адам жатыр. Мына жерде сундук қанмен. Мынау дәптер қанмен. Түсінбедім, шеше. Мына адам чё за чел мынау вообще? Не беспредел? Мына жерде, фу, қан басып кетті. Новый кроссовка ма еді? Ха, болды. Мынау кімнің Мен дауысы? ұрмаш, пожалуйста. Мен ұрмаш. Мынау кімнің Мэр, дауысы? алмаз Е, қазып. еба, мынау не? Кімсің, е? Алейкум, Сен мен менің сені атымды танимын, қайдан мен білесің? сені ферма қазып жатқан сені көрдім. Да ну на. Сонда сен мына жерде жатқанға Мен неше күн, неше жатқаныма ай болды? 3 күн, 1 ай болды. Сонда сендерге мэр өстіп қинатып алмаз қаздыра ма, не? Шық, жынды ма, жындысың ба, қазба? Құл болып жүрсің ба сен мына гейге? Қазір саған тамақтарыңды беремін, қарның ашып қалған шығар. Алейкум, саған өте рахмет, Алла разы болсыншы. Иә, иә, иә. Короче, мә нан, және мә ет, сосын мә су. Шөлдеп қалған шығарсың. Сен тамақ ішкізе ма вообще мэр? Иә, тамақ ішкізеді ғой, бірақ кеше уже 2 күн ішпедім, өйткені дұрыс алмаз қазбадың деді. Иә, иә, күте тұр. Мен бұл көрсетемін бұл қызға. Полиция шақырып қояйын бұл. Гейге ше, шеше, адам қинатып алмаз қазған не тірлік? Үйдің уже 21 ғасыр ғой. Оп, есікті ашайын. Мына көрсетейін бұл қызға. Түрмеде шірісін от души. Чё за мэр вообще? О, ноутбук как раз қосылып тұр. О. Болды. Оп, оп. Как раз жарты сағаттан кейін келеді. Болды, қора анаған. Мэрге. Айтайын анаған. Өтініш, не істей тұршы деп. Білмеймін, неғып мэр ондай болып кеткен алмазға бола. Алмазға ол адамгершілігін жоғалта ма, не? Ой, сындырып сындырып қойдым. Е, пофиг, адам маңыз не, адам өмірі маңызды бұдан қарағанда. Мынандай өмірден шаршадым бар ғой, күнде проблема. Е, жедел, короче, сен мына жерде, өтінішім бар, мына жерде отыра тұр тыныш. Әйтпесе ка бүйтіп полиция шақырсақ, ана мэр қашады. Сондықтан мына жерде тұра тұр, иә ма, бірге отыра тұрайық. Сен точно мына жерде ұйықтай тұр. Мен, короче, достар, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Короче, мына дата видео амандасуды да ұмытып кеттім мына қаздың кесірінен. Короче, сондай. Е, житель, сен бүгін, сен мына жерде ұйықтай тұр, мен үйге барып ұйықтайын. Таңертең полиция келеді уже. Давай. Жарайды, жарайды, жарайды. Е, Өткен мана жоқ қой, өткен жоқ. Өтірік айтады, өтірік айта береді. Жоқ, сіз Мына не соттыңыз. дауыстар таңертең ұйқы бермейді? Мынау кімдер? Жительдердің дауыстары шығып жатыр әйтеуір. Даланы қарап қайтайыншы. Ох, бля, о, братан, қалайсыз? Не, осыны соттаңыз. Че там, мэр, қалай екен? Адамды өлтіріп, не, алмаз қаздырған. Е, Алик, Отыршы. по-любому кездесеміз. Сен, мә, Аликко, саған өте рахмет мені құтқарып қалған үшін. Мына гей, ишак, балғын, сен ишак бассың тоғызыншы. Шетел мэр емессің. Вот, Алик, сен мэрге лайықтысың. О, рахмет, рахмет. Короче, братан, өздеріңіз мына түрмеге апарың. Кім главный? Мен ғой, мен. Сізді, короче, мына түрмеге апарып соттаңыз. Мынау болмайды, адам өлтіріп. А то көрген шығарсыздар жаңа. Иә, көрдік қой. Короче, достар, бүгінгі видеоны көргенсіздер. Мен нормальный видео түсіремін ба дедім. Короче, давайте.